Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Менің есімім Жалелова Динара Берікқызы. Мен химия пәнінің мұғалімімін. Бүгін сіздер менімен генетикалық байланыс бөлімі бойынша қышқылдар тақырыбын қарастырасыздар. Бұл сабақта сіз қышқылдардың жіктелуін, қасиеттерін білесіздер және олардың химиялық қасиеттерін сипаттайтын реакция теңдеулерін құрастыруды үйренесіздер. Енді өткен сабағымызды еске түсірейік. Ол үшін мына сұрақтарға жауап беріңіздер. Оксидтер дегеніміз не? Оксидтер қалай жіктеледі? Оксидтерді алу әдістері қандай? Сонымен оксидтер құрамы екі элементтен тұратын, оның біреуі оттек болып келетін күрделі заттар. Оксидтер негіздік, екі дайлы, қышқылдық оксидтер болып жіктеледі. Оксидтерді жай және күрделі заттардың оттекте жануы арқылы, күрделі заттардың айырылуы арқылы алынады. Сіздер 7-ші сыныптан танысқандарыңыздай, қышқылдар тұрмыста қолданылады. Мысалы, олар лимонның құрамында болады. Ашыған сүт өнімдерінің құрамында әртүрлі қышқылдар бар екен сіздер білесіздер. Бүгінгі сол біздің тақырыбымыз – қышқылдар. Қышқылдар дегеніміз сутек атомынан және қышқыл қалдығынан тұратын күрделі заттар. Мысалы, H хлор – тұз қышқылы, H2SO4 – күкірт қышқылы. Қышқылдар құрамындағы сутек атомдарын металға ауыстыра алатын күрделі заттар. Осы қышқылдар мен сілтілерді қалай анықтауға болады екен? Сіздер өткен сыныпта әртүрлі индикаторлармен таныстыңыздар. Индикаторлар олар лакмус, метил оранж, фенолфталин. Ал бүгін қышқылдардың әлсіз және күшті болатынын білу үшін әмбебап индикаторды қолданамыз. Қышқылдық деңгей pH шкаласымен өлшенеді. Әдетте олар 1-ден 14-ке дейінгі аралықты болады. pH 7-ден төмен заттардың барлығы қышқылдар. Ең күшті қышқылдың pH 0-ге жуық. Қышқылдардың жіктелуі. Қышқылдар құрамындағы оттек атомдарының болуына байланысты оттекті және оттексіз болып бөлінеді. Мәселен, күкірт қышқылы H2SO4 құрамында оттегі болғандықтан оттекті қышқылға жатады. Ал фтор сутек, хлор сутек, бром сутек сияқты қышқылдар құрамында оттегі болмағандықтан оттексіз қышқылға жатады. Қышқылдардың классификациясының екінші бөлігі ол молекуласының құрамындағы сутек санына байланысты 1 негізді, 2 негізді, 3 негізді қышқылдар болып бөлінеді. Бір негізді қышқылдарының құрамында бір сутек атомы, екі негізді қышқылдарының құрамында екі сутек атомы, үш негізді қышқылдарының құрамында үш сутек атомы болады екен. Қышқылдар сутек ионын түсетін қосылыстар. Әдетте қышқылдардың формуласы H-тан басталады, яғни сутек атомынан басталады. Қышқылдар суда еріген заттар. Егер қышқыл суда ерітілген болса, онда сол қышқылдың атауынан кейін қышқылы деген сөзді қолданамыз. Мысалы, H-хлор – тұз қышқылы, H2SO4 – күкірт қышқылы. Егер зат агрегаттық күйіне қарай сұйық болса, суда ерітілген болса, онда ол қышқыл. Ал газ немесе қатты түрде болатын болса, онда ол тұзы немесе қоспа, яғни иді деген жырнақты қолданамыз. Мысалы, H-хлор газ түрінде болса, онда ол сутек хлориді деп аталады. Енді қышқылдардың алынуын қарастырайық. Қышқылдық оксидтерге су қосу арқылы, яғни SO3 қосылған H2O, H2SO4 күкірт қышқылын аламыз. Зертханада кейбір қышқылдарды алу үшін қатты тұзға концентрлі күкірт қышқылын әсер етеді. Мысалға,
натрий НО3 қосылған H2SO4 біз азот қышқылын аламыз. Оттексіз қышқылдардың кейбіреуіне сутекпен бейметалды тікелей әрекеттестіріп алады. H2 қосылған хлор2 H-хлор тұз қышқылы. Қышқылдарды көбінесе қышқылдық оксидтерге су қосып, немесе алмасу реакциясы көмегімен және тікелей жай заттардың синтезі арқылы алады. Қышқылдар қандай химиялық қасиеттер көрсетеді екен, қандай заттармен әрекеттеседі екен, соны қарастырайық. Ескерту: қышқылдармен жұмыс жасаған кезде қауіпсіздік ережесін мұқият сақтау керек. Химия сабағында зертханалық жұмыс жасаған кезде заттардың дәмін көруге болмайды. Қышқылға су құюға болмайды. Қышқылдар күйдіргіш болып келеді. Егер де қышқыл қолыңызға тамып кетсе, 5%-дық ас содасының ерітіндісімен күйген жерді тез арада жуып жіберу керек. Енді бейне жазбаға назар аударыңыздар. Индикаторлар қышқыл мен сілтінің әсерінен түсін өзгертетін заттар. Метил-оранж қышқылдық ортада қызғылт түске боялды. Ал амбибаб индикатор қатты күлгін түске, яғни күкірт қышқылының pH-ы 1-ге тең. Қышқылдар кернеу қатарында сутекке дейін тұрған металдармен әрекеттесіп, нәтижесінде тұз және сутек газы түзіледі. Қышқылдар мен негіздер бейтараптану реакциясына түседі. Нәтижесінде біз тұз бен су аламыз. Бір пробиркаға натрий OH-ты құямыз. Оған 1-2 тамшы метил-оранж қосамыз. Оның түсі қызғылттанғаннан кейін біз түссіз денгенше дейін H-хлор тұз қышқылын қосамыз. Нәтижесінде біз натрий хлориді мен H2O-ны аламыз. Қышқылдар мен негіздік оксидтер әрекеттесіп, нәтижесінде тұз бен су түзіледі. Біз азот қышқылына купрум оксидін қосып, купрум нитраты мен H2O-ны алдық. Енді бізге реакция жүру үшін оны қыздырамыз. Қыздыру кезінде біз купрум оксидін, NO2 газын және O2-ні аламыз. Өздеріңіз көріп отырғаныздай, пробирканың түбінде купрум оксиді қалды. Пробирканың жан жағында қоңыр газ бөлініп жатыр. Ол газ NO2 газы екен. Қышқылдар тұздармен алмасу реакциясына түседі. Күкірт қышқылына барий хлоридін қосқанда барий SO4 ақ тұмбасын аламыз. Содан H-хлор тұз қышқылын алады екенбіз. Тұрақсыз қышқылдардың тұздары, мысалы карбонаттар, қышқылдармен әрекеттесіп, жаңа тұз, су және газ бөлінеді. Біз кальций CO3, яғни борға H-хлор тұз қышқылын қосу арқылы біз кальций хлоридін және CO2 газын және суды алдық. Мұна бөлініп жатқан CO2 газы. Қышқылдардың физикалық қасиеттеріне тоқталатын болсақ, көптеген қышқылдар, мысалы күкірт, тоз, азот қышқылдары, түссіз сұйық заттар, ортофосфор, метафосфор, бор қышқылдары, қатты заттар. Көптеген қышқылдар суда жақсы ериді. Индикаторлардың түсін өзгертеді және тірі жасушаларды жояды. Олардың кейбіреуі күйдіргіш. Қышқылдардың пайдасы мен зияны. Қышқылдардың пайдасы: медицинада бор және тұз қышқылдарын қолданады. Тұрмыста сірке су, лимон қышқылдары қолданады. Сүт және азоттың концентрлі ерітіндісі сүйірлердің күйдіруге қолданады. Өнеркәсіпте шикізат есебінде және автокөлік аккумуляторында күкірт қышқылын қолданады. Ал зияны қандай? Қоршаған ортаны ластайды, себебі олар тотықтырғыш заттар. Концентрлі қышқылдар ағзаға түссе, мүшені бұзады екен. Енді жаңа тақырыпты түсіне отырып, берілген тапсырмаларды орындайық. Бейне жазбаны тоқтатып, дәптерлеріңізге тапсырманы орындаңыздар. Жоғалған формулаларды көп нүктенің орнына тиісті заттарды жазыңыздар.
өз жауаптарыңды берілген дұрыс жауаптармен тексеріңіздер. Екінші тапсырма. Бейне жазбаны тоқтатып, дәптерлеріңізге кестені сызып толтырыңыздар. Берілген заттарды жұптастыру арқылы қышқылдарды жіктеу. Өз жауаптарыңызды берілген дұрыс жауаптармен тексеріңіздер. Үшінші тапсырма. Бұл тапсырмаға сіздер шағын эссе жаза аласыздар. Тақырыпты оқып, 157-ші беттегі номер 7-ші жаттығуды орындаңыздар. Бүгінгі сабақ аяқталды. Қош, сау болыңыздар.